Ортоқламалуғар сулу батта тии тәуелет етемне ақтық салғанар күн бүгін чоғы тәхіға балансет туын біргінтан тақса туылан ехер. Ортоқлама районығар күн бүгін төрден алты раз техника тас чоғы тиийге қабылдан үлет етемне ақтық салғанар. Ол құрдық ұлу сүрдінен 15 тығынша тонна балантан сетті 11 ғана тонна. Осталось перевести нам чуть больше 3000. Особых проблем на сегодняшний день нет, поэтому надеемся, что план будет выполнен в полном объеме. Сылгыытар бөхөлегер кейін сетімге сетті социальный объект оныкытты 6-10 олырыр же қолбанан тұрар. Манна сыллағы бұлан тұхынчал тәхіз тонна болдағына, бүгінгі күнге 600 бөхөніз тонна телінне. Оныттан әті тәлірі онлай. Оматық нәхеленнеға бұл үрін кәлбіте, ол болар бұл бөхөншіға бұрығаны кәлін тұрар. Сол қоғаныттан бәдетелер аққасын Қаллан сылыен массыналар батылалар суолға тоғыта түхелдер. Оның нехелектерге ағыз тоғыз часаяннан тиелдер. Техника алжанар соппардар сылаяллар. Олда болар қалбыт күннері баттаға, ұрыйон үрдінен келер сыл олуңы ұйығар дейлі тиер, тас чоқ саппағын толыры кәмейінен тердер сұрып тұрар. Онтын білейтен әттеққа ұстық балағынне сыбатан нехелегер өскәті. Манна білеген дағаны 200 тонна чоқ телдері қалла. Александра Хабычарова, Саха телевидение, Ортоқлама.